안녕하세요. Всем привет. Доброе утро всем. А я не спала. Решила показать мой утренний уход. Неме орысша сөйлеп кеттім, құрсын. Қазақша контент жасаймын деп ойлағанмын ғой. Тағы да орысша сөйлеп қояйын. Менің күнделікті қолданатын уход деген қазақша күтімім. Менің күнделікті қолданатын күтімім. Бетімді жуған сайын мен бетіме мындай тонер крем жағамын. Тонер крем, поэтому это 2 в 1 маған ұнатпайды. Негізінде до этого можно использовать типа серум или всякие нәрселер тоже. Вместе с этим использовать. Мен осылай жағамын бетіме. Не говорите ничего. Маған ұнайды. Кайф қой бетіме массаж жасап. И сюда кайф қой. 5-ақ минут вон тұрады, это где-то 1700 теңге в Дайсо. Это хватит мне на 2 месяца. Сондықтан кайф. Соңғы кездері Дайсода өте қалай айтсам болады. Такие качественный заттар реально өте көп болып кетті. Соған өте қуаныштымын. И менде келесіде негізінде такой крем ПДР. По идее мен бірінші қолданып тұрмын ПДР мен крем. Но говорили тут ПДР аз деп естідім. Но маған бәрібір негізінде. Маған просто самое главное, что бетіме жақса болды. Кейбір кремдер бетіме жақпайды. Мысалы алдында бір крем болған. Еще бетіме жақпады ғой. Быстро высушил всех крем, и сосын еще иісі жаман болды. Я не смогла терпеть. Маған негізінде если даже крем қатты көмек беріп тұрса да бар ғой, егер иісі ұнамай қалса, мен қолданбаймын. Себебі білмеймін, мен иіске, дәмге қатты назар аударамын. Маған ондай бірдеңелер ұнамай қалса, мен сразу нет, қолданбаймын. Солай, короче. И поэтому осы кремді алдым. Иісі как будто больничка сияқты. Сондай бірдеңке иісі. Поэтому поэтому осының иісі тоже күшті. И менің бетімді хорошо прям увлажняет, маған надо. Осылай менің уходым. Вообще. Мен неге видео түсіре бастадым? Мен негізінде видео түсіргім келетін всегда. Ой, мен я хочу это делать, то хочет делать деген сияқты. Фудблогер болғым келеді. Фан түсіргім келеді. Я хочу свои поездки поснимать. Влог түсіргім келеді. Всегда арманым болады. Қызықты болатын ше. Влогтарды көретін бұрында ютубтан. Күшті влогтар. Сондай компания неше түрлі пилдодан бірдеңе Алиэкспресстен екен қап-қаптан заказ береді. Соны распаковка жасайды ғой. Еще чемодан сатып алады, который аэропортан ұмытып кеткен или жоғалып кеткен, сондай чемодандар сатып алатын видеолар. Сондай нәрселер көп көретін. Еще қыздардың қыздардың видеоларын көп көретін. Так қызбын ғой өзім. Қыздардың заттары ұнағандықтан десе. Сол қыздардың немесін. Типа косметика, путешествия, деньги, подарки. Сондай нәрселер көрген ұнайтын маған. Осы қызығып менде блогер болғым келеді деп 2018-де осы YouTube каналды ашқам ғой. Ой, не болды. Негізінде менде вроде басқа YouTube канал болды ғой деймін, есімде емес негізінде. Но осы каналды мен 2018-де ашыппын. И содан кейін 1-2 влог түсіргем сол жылы. Сосын бітті ғой. Кореяға келген кезде түсіргем негізінде өте көп видео түсіргем, бірақ та ешқайсысын салған жоқпын. И жақында ғана осы декабрьда ма, январьда ма видео салдым. Типа мой первый день в Корее деген. Сосын сол кеше ойланып қалдым негізінде, кеше қайда жаттым ана жерде. 2 апта болды төсекте жатқаныма.
Соңғы 3 айда сабақ қарап жүрген. Мүлде уақытым болмай кетті. Сабақ қараймын, кешкі сағат 8, 9, 10-ға дейін универде тапсырма орындайсың компьютермен отырып. Еще мен қатты икем болса да мен білмеймін ғой, үйренбегенмін ғой оны бұрында. И кәріше мұғалім түсіндіреді, оны түсінбей қаласың, мұғалім айтқан нәрсе, басқа нәрсе айтып сен уже артта қалып қаласың. Сондай нәрсе болды да, сондықтан до конца қалып орындайтынша тапсырмаларды уақытында жіберіп сосын апрельден бастап сәуірден бастап жұмыс істей бастағандықтан вообще уақыт болмай кетті ғой демалғанға. Сол экзамен біткенше прям уақытым болмай кетті реально. И сосын экзамен біткеннен кейін не істерімді білмей қалдым ғой. Не істерімді білмей қалдым. Қалай демалса болады деп. Телефонды ашам. Солай 5-10 сағатым кетіп қалады. Просто уақыт өтіп кетеді. Уақытымды босқа өткізіп жатырмын деген кеше келді. Негізінде мен күнде келеді ғой. Просто қазір демалып алайыншы, мен көп болды ғой. Осылай демалмағаныма дедім де. Демалып. Айтатын қалдым. Не үшін видео түсіре бастадым? Сосын сол последний 2 апта сол демалып жаттым төсекте. Жұмысқа бардым, жұмыстан келем. Ертең ұйықтайыншы деймін енді. Бірақ та ұйқым келмейді таңға дейін. 6-ға дейін, 7-8-ге дейін сөйтіп ұйқым келмей жатады. Сосын алдында тоже түнде ұйықтамадым. Бүгін тоже түнде ұйықтамадым. Ұйқым келмей қойды сағат 5-ке. Сосын ана қойшы, бүгін ұйықтамай қояйын. Бәрібір ертең менде таңертең план бар. Сондықтан бүгін кешке ертерек ұйықтауға тырысамын. Еш ұйқым келіп тұрған жоқ. Вообще, реально тым. Сол видео түсірейін деп. Менің видеомның стилі 10 жыл бұрын осындай видеолар түсіретін ғой. Камера қосып отырасың, әңгіме айтасың, анау мынау бүйтіп оянасың, анау мынау деп. Хотя бы осындай видео түсірейінші. Өйткені мен вообще білмейтінмін қандай контент жасайтынымды. Осылай сықпа әңгіме айтып, сондай видеолар түсіріп бастай берсем, кішкене қазақ тілімді көп болды сөйлемегелі. Менің достарым бәрі орыс тілінде сөйлейді. Қазақстандағы достарым да орыс тілінде сөйлейді. Уже қаншама жыл болды. Осы 21 жылдан бастап қойдым. Окружениемді арамында достарым барлығы орыс тілінде сөйлейтін достарым. Менің жұмысымда да орысша сөйлейтінбіз. Қазақ клиенттер көп келмейтін. Сондықтан мен орысшаға қатты жатып аламын ғой. Өзіме ше дұрыс сөйлей алмаймын. Еше бұл мен мынаны әлі ажырата алмаймын. Сонда да орысша сөйлейсің ғой. Солай болды. Енді сол қазақша сөйлеуге үйренейін. Менің қазақшам қазір акцентпен болып кеткен ғой. Еще қазақша сөйлеген кезде мен тоқтап қаламын ғой, будто робот сияқты. Қазақша білмейтін адам сияқты ше. Вот үш тілді қатарластырғанның несі десе өзім просто лақ кеткем. Блин, жаман мына жерін дұрыс көрініп тұр. Үстіге қарай көтеріп. Ойбай, пісігін. Ойбай, неме қозғалмай қалды. Вот, осылай қоймаймын. Мынау подборогымды көрсетіп құдай. Ұятпа қалды ғой. Кешіріңдер десе. Сол. Қисық тұр. Қисық тұр ма? Қисық бұл қалып тұр. Ойған. Сол. Пока что осылай қазақша контент түсіре берем. Қазақша сөйлеп. Бүгінгі видеомды бастаған себебім тағы да бір нәрсе бар.